Көктегі әлемді жаратушы, дүниеде бар көрінетін және көрінбейтіннің бәрін жасаушы. Сенің қалауыңмен дұғамның қабыл болуын сұраймын. Жаратушым, бізге рақым ет. Ұмытып кеткен күнәларымызды, ант беруімізді, ұрысуымызды және жақындарымызға деген ренішімізді кешір. Жанымызды жаман ойлардан тазарт. Раббым, бізден тәкаппарлықты, ашуды, тітіркенуді, айыптауды және басқа да құмарлықты аулақ ет. Жүрегімізге махаббатты, сүйіспеншілікті, кішіпейілдікті, момындықты, жомарттық пен ізгілікті орнат. Раббым, сенің еркіңді орындауға көмектес. Бізге өсиеттеріңді орындауды үйрет. Шын жүректен өкінуді, бас июді үйрет. Бізге бейбітшілік пен шексіз махаббатыңды сыйла. Әмин.